Самрұқ қазына акционерлік қоғамның басқарма төрағасы ең алдымен Богатыр Разрезнен бастады. Қазақстандағы ашық көмір өндіру бойынша ең ірі компанияда бүгінгі таңда 6550 адам еңбек етеді. Богатыр көмір серіктестігінің өндірістік қуаты жылына 42 миллион тонна көмірді құрайды. Оның ішінде Богатыр Разрезінде 32 миллион тонна және Северный карьерінде 10 миллион тонна. Богатыр көмір серіктестігінің үлесі 2022 жылдың аяғында Қазақстанда өндірілген көмірдің жалпы көлемнің 40% құрады. Бұл 42,5 миллион тонна. Жыл сайын Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясының энергия өндіруші ұйымдары үшін жылу көмірі жөнелтіледі. Богатыр кенішінде Нұрлан Жақыпов көмір берудің циклдық ағындық технологиясын енгізу жобасының іске асырылу барысымен танысты. Циклдық ағындық технология жобасын ағымдағы жылдың тамыз айында жобалық қуаттылыққа кезең-кезеңмен шығарып аяқтау жоспарлануда. Бұл тұтынушыларға көмір жөнелтуді ұлғайтуға мүмкіндік береді. В этом году Богатырь. Биыл Богатыр компаниясы циклды ағынды көмір өндіру технологиясын аяқтап іске қосуда. Ол не береді? Бұл Богатыр кенішінің қуаттылығын жылына 42 миллион тоннадан 52 миллион тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Неге біз мұны істеп жатырмыз? Біз мұны электр энергетикасындағы генерациялау қуатын арттыру жоспарымызға сай болу үшін жасап жатырмыз. Бізде ГРЭС 2-де 3-ші энергоблок салу жоспары бар. Сонымен қатар ГРЭС 3-ті салу да бар. Ал осының барлығын дер кезінде қажетті көлемдегі көмірмен қамтамасыз ету үшін біз Богатырда тиісті жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ Богатырда ГРЭС 2 және ГРЭС 3-ші қондырғысын тиісті көмір көлемімен қамтамасыз ету үшін шатырды конвейермен тасымалдау бойынша инвестициялық жобаны жүзеге асыру қажет. Өндірістік цикл жүйелі түрде жұмыс істеу үшін бізге бұл жобаны іске асыру керек. Ал бұл өз кезегінде көмір бағасының өсуіне әкеліп соғады. Сондықтан ГРЭС 2 және ГРЭС 1 тарифтерінің көтерілуі мүмкін. Басқарма төрағасы жұмыс сапары барысында Болат Нұршанов атындағы Екібастұз МАЭС 1 электр станциясында да болды. Нұрлан Жақыпов станцияның алдағы жылыту маусымына дайындығының маңыздылығын және жөндеу науқанын аяқтап, көмір қорларын уақыты жинақтау міндетін атап өтті. Сапар соңында ол Екібастұз МАЭС 2 станциясы акционерлік қоғамының жұмысымен танысты. Нұрлан Жақыпов Екібастұздағы кәсіпорындардың атқарған жұмыстарына ризалығын білдіріп, Самрұқ қазына тобы шеңберінде компаниялардың одан әрі дамуы мен тиімді жұмысының маңыздылығын атап өтті. Инара Бенова, Ризабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.